Сәлеметсіздер ме? Менің атым Руслан. Ал менің атым Мадина. Біз дәрігер болып адамдарға жәрдемдесуді армандаймыз. Сондықтан біз сіздерге біреу жарақат алса, не істеу қажеттігі туралы айтып бергіміз келеді. Ашық жара немесе сызат алған кезінде не істеу қажет? Жараны сабындап, таза сумен шаю қажет. Жараны ластанудан тазарту үшін таза салфетка қажет. Жараны ортасынан шетіне қарай бақытта шаю қажет. Жараның маңындағы теріге спирт немесе йод жағу қажет. Назар аударыңыз. Жараның өзін спиртпен немесе йодпен өңдеуге болмайды. Себебі күйік болуы мүмкін. Жараның өзін сутегінің асқын тотығымен өңдеуге болады. Сутегінің асқын тотығы көпіріп, жараны ластанудан тазартады және оған түскен бактерияларды жояды. Шағын зарарсыз таңғышпен байлау қажет. Таңғышты күнделікті ауыстыру қажет. Жараға инфекция түсу белгілері пайда болса, дәрігерді шақыру қажет. Жараға инфекция түсуінің алғашқы белгілері. Жараның маңайындағы аумақ сінеді немесе қызарады. Жара ұстағанда жылырақ болып сезіледі. Зақымданған адамның жарасының түсі солқылдап бауырады. Сондай-ақ жарада ірің пайда болуы мүмкін. Барлығы түсінікті деп ойлаймыз. Біреуге көмек қажет болса, біздің сабағымызды еске алып, көмектесе аласыз.